Қошеметпен қарсаңыздар, Мұзарт тобының солисті, ерекше дарын иесі, қазақтың бір туар ұлы Мейрамбек Беспаев. Енді біз бағана айтып жатырмыз, осы студияда біз үш қонақты ұзақ күттік. Бұл әрине елбасыны, Мейрамбек Беспаев және Геннадий Головкинді. Алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге көп-көп рахмет. Енді осы әңгімемізді түнгі студияда біз жалпы актуалды тақырыптан бастаймыз. Осы 2016 жылы қорытындыласақ мәке. Мынау енді түнгі студияны осы 2016 жылдағы соңғы бағдарламаның бірі. Жалпы 2016 жыл Мұзарт тобына бір жақсы бір мерекелі жыл деп айтуға болады. Сәтті жыл, Мұзарт тобының 15 жылда қошеметтеріңіз. Әңгімемізді содан бастасақ. Мерейтойларыңыз қалай өтуде? Соңғы күндер қалды? Шында бізге білінбеді негізі. Зымырап атқан уақыт кеше ғана топ болып құрылған сияқты еді. Қарасақ 15 жыл зу өте шықты. 15 жылда талай-талай қызықты күндер, әдемі концерттер, гастрольдік сапарлар өтті. Құдайға шүкір, халықтың ықыласы әлі дейін бізге деген махаббат өшкен жоқ деп ойлаймын. Соның арқасында қалаларымыздың, осы Қазақстанның ең ірі қалаларында атап өттік, Астанада, одан кейін Алматыда. Енді бұл бізге үлкен шабыт берді. Сондықтан ары қарай әлі талай-талай сіздердің алдарыңызда кештеріміз өтетін шығар, 20 жылдық, 30 жылдық, 40 жылдық бүйір батсын. Жалпы енді тағы бір жақсы өзіндік бір мейрам, үлкен Мейрамбек Беспаев 40-қа толды. Шын жүректен құттықтаймыз. Юбилей дейміз ғой. Енді біз Мейрамбекке осы түнгі студия бағдарламамыз не сыйлаймыз деп біраз ойландық, көп ойландық. Мәкеңнің өзі бір жақсы хобби бар. Сол хоббиге сәйкес біздің сыйлығымыз қабыл ал. Мінекей. Біз енді көп рахмет. Бұнаған енді пародасын енді мен ажыратамайын, енді өзім білеміз ғой, павильон ғой өтсін. Шын жүректен құттықтаймын. Сізге қуаныңыз құтты болсын, түнгі студиядан қабыл алыңыз. Мына қанатын бір жеріне шатасып кетпесін деп түнгі студия деп жазып қоямын ғой бұны. Менікінің көбісі ақ қой, содан кейін сол үшін. Или Нұрлан деп жазып қойсам мен. Біз оны білу керек, ұл ма қыз ба қалай біледі оны өзі? Біліп берейін бұл оны? Иә. Жоқ, мысалы, ұл болса Нұрлан деп, қыз болса Дәулет деп. Көзіне қарап білесіз ба? Мынау енді балапандықтан ең шыққан кептер екен, бірақ еркек мынау. Нұрлан деп қоятын болсын. Ертең Таңшолпаннан көретіндеріңіз. жаңа жылдық отшашулардың маусымы келді. Оларды қауіпсіз қолданудың шаралары, авто әлемінің жаңалықтары. Елімізде биыл неше көлік сатылды. Теңге бағамындағы өзгерістер. Бізден бірге болыңыздар. Таңшолпан. Ертең Қазақстан ұлттық арнасында бұрын соңды болмаған ғажайып кеш. Озық аудиовизуалды технология, жоғары сападағы дыбыс, ең әсерлі сахналық қойылым. Тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай 2045-те үздіктер анықталатын ең басты жоба. Жыл таңбалы ұлттық музыкалық телевизиялық жүлде. Мұндай ғаламат шоуда 1000 рет естігеннен бір көрген артық. Бір кезде бір
ән айтқың келеді, бірақ домбыра тарта алмайсың, не істейсің? Біз қазақта сондай ғой, домбыра болса үйде ақын жоқ, ақын келсе домбыра таппай қаласың жаңағы. Әзірдің жаңа бағдарламасы. Балам, дүниедегі ең әдемі адам кім десем, ол менің анам дейді. Ай, балам дедім, сен ойланасың ау шамал дедім. Жаңа лебі. Танымай қалып жатырық сізді. Әлі танымайсың оны. Бұл күлкінің ең жоғарғы деңгейі. Порториканта перепо, Питер перепо, Олягаза, Бейл, Роналдо, гол! Әзіл әлемі. Осы аптада 29 қаңтар мен 8 ақпан аралығында қысқы спорттың 12 түрінен 55-тен аса мемлекеттен 2000-нан аса спортшы бақ сынайтын студенттер арасындағы бүкіл әлемдік қысқы универсиада ойындары Алматы шаһарынан тікелей трансляция. Әлем үздіктерінің арасындағы тартас. Ресми ақпараттық серіктес Қазақстан телерадио корпорациясы. Енді, Мәке, тағы бір осы 2016 жыл қорытындылайтын болса, әрине бұл Mozart Live үлкен Дәстүрдің жалғасы деп. жобасы. Сол туралы әңгімемізді қозғасақ және қорытындыласақ. Жақында ғана мына ізбасарларыңыз анықталды, мінеке қошеметтеріңіз. Осы жоба туралы, Мәке. Бұл жоба енді мен ойлаймын дер кезінде болған жоба деп біздің тобымыздың ізбасарларын анықтау. Бұл туралы енді көптеген қауесеттер де кетті, тарайды екен, орындарына келеді екен деген сияқты. Бірақ мәселе ондай басымызда жоқ, ондай ой. Бірақ дегенмен біз өзімізге талантты бауырларды жинағымыз келді қасымызға. Өзімізде кезінде 25 жасымызда құралғанбыз ғой. Сондай бір 18 мен 25 жастағы аралықтағы балаларды, талантты балаларды іздеп түкпір-түкпірден көмегіміз болсын деп Қанша жастар шығардық. қатысты? Біз бүкіл Қазақстаннан алдық, 12 мыңдай адам қатысты. Біз енді осыдан-ақ белгілі шығар қазақтың әнші халық екен, талантты халық екен. Сол үшін 60 іріктеліп, 60-тан жеңіп шыққан осы төртеу. Енді болашақта осы төртеуінен үлкен үміт күтеміз. Тамаша. Жігіттерге сәттілік тілеймін. Жалпы енді бұл халықтың сұрағы десек болады. Енді жалпы Mozart Live жобасы басталардың алдында бір әңгіме шықты деп айтсақ болады. Енді оны Ауылда ғалымдар біздің бір айтылды. таныс әжеміз жылап жүр, Mozart кететін болып, мен ана балаларды қабылдамаймын дейді. Мен жүрегім. Иә, Mozart кетеді екен деп орнына. Енді Құдай сақтасын, бізге Досмұқасандағы Мұрат ағаларымыз батасын берген бізге. Біз сияқты 40 жылдан асып жұмыс істеңдер, біз сияқты топ болыңдар деп. Сондықтан енді біз тараймыз деген ойда жоқ. Қайта осы жас жігіттермен әлі жарысамыз ба деген ой бар біздер. Тамаша, қошеметтеріңіз. Бізде бір кішігірім отырма ойын дайындаған болатынбыз, ол тек қана тест сұрақтар. Өткенді еске аламыз. Өткенді еске алсақ, өте қызық нәрселер көп. Енді бір жасарып қалайық деген ниетпен Нұрлан мырза барлығымыз осындай бір тест сұрақтарын дайындадық. Бірінші сұрақ. Mozart тобының "Мен сені сүйемін" клипінде Кенжебектің қолында не болды? А. Микрофон. Қол шатыр. Б. Қолғап. В. Шаң сорғыш. Пелесос. Оның қолында жаңа қол шатыр болды ғой. Қол шатыр. Көрейік онда. Шолпан жаққандай мен сені сүйем. Тамаша. Яғни қолғап емес. Иә, қолғап. Келесі сұрақ Mozart'тың не деген көркем едің клипінде гүлді ең соңғы ол қандай қызға бердіңіз дейді. Жолсерік Ару, біртүрлі қызға, оқушы қызға, Кенжебекке. Ең соңында мен ойлаймын, ана кішкентай бір қыз болды ғой. Онда оқушы қыз, иә, дұрыс жауап. Тамаша, жауапты берейік. Дұрыс жауап. Mozart тобының "Анаға сәлем" клипінде, яғни бейнебаянда "Анашым" деп аталатын, солай жазылған екен. Шарбақтың түсі қандай болды? Шарбақтың түсі А. Көк. Жауаптарымыз бар. Ә. Шоколадный. Б. Бағдаршам түстес. В. Анандай болды ғой, күшті түстегі шарбақ, яғни сары дейді. жоқ, көк болды.
Өйткені менің анам ұстап тұрды ғой деймін, сол шарбаққа сүйеніп тұрған. Дұрыс жауап Қателеспесем. Дұрыс жауап Ал дұрыс жауапты көрейік. Сәлемің жоқ аға. Енді тағы да Әзірге 100% сұрақтарды қиындатайық. Ғашық жүрек фильмде саундтрек болған кінәлама клипінде Мөлдір Әуелбекованың қай көзі көгерді дейді. Оң көзі, сол көзі, екі көзі ортасы дейді. Егерде оңқай адам болса, мына жақтан ұрса сол жақ болады, Ал көрейік. Өмір мені сұрақтардан құралған. Оңқай адамнан таяқ жетті. Енді қиын сұрақ бар шығар, барлық сұраққа жауап беріп отыр. Бар, Мейрамбек ағамыз әзірге 100% барлығын дұрыс тауып жатыр. Енді клиптен емес, сіз түскен кинодан сұрақ қояйық. Сәл қиындау енді. Қоштасым келмейді фильмінде Нұрсейіт директордан рұқсат алып келген соң классқа кіріп нешінші партаға және қандай түсті көйлек киген қыздың жанына кеп отырдыңыз? А. Үшінші парта шахмат түсті көйлек. Бірінші парта Барселонаның формасындағы қыздың көйлегі. Б. Екінші парта қызыл түсті көйлек. В. Төртінші парта көк түсті көйлек. Үшінші, бірінші, екінші, төртінші парта. Екінші шығар деп ойлаймын. Екінші партаға? Екінші парта қызыл түсті көйлек, Қызыл түсті көйлектің қасалған шығар. Екінші парта қызыл түсті көйлек. Мен енді дұрыс жауап білмеймін, ол кинода болмады. Қатесі осы. Көрейік. Кіруге бола ма? Директорға кірдің бі? Кірдім. Рұқсат етті ма? Иә. Ендеше отыр. Ендігәрі сабақтан кешігуші болма. Жарайды, кешіктеймін. Сабақты жалғастырайық. Жамбыл халықтың жыр дастандарын, ән мен өлең аңыздарын жастайынан жадында жасап өткен. Қошемін! Негізіме де память нашар да, бірақ мына жерде қалай енді. Тамаша қошеметтеріңіз, Мәке, рахмет, әзіл ғой. Жалпы енді, Мәке, кино туралы әңгіме қозғап кетсек, жалпы болашақта енді жоспар. Осы алдағы уақытта бір киноға түсем деген. Әр кезде түстіңіз, бала кез. Мен киноға құмартып жүрген жоқпын, шынымды айтсам, бірақ енді шақырып жатса сценарийларды көруге болады. Бірақ мен қазір ауырып жүргеніне біраз жылдар болды, спектакль, мюзикл, сондай спектакль жасағым деп жүр. Сәттілік дейміз. Жалпы енді біз енді жоспар туралы әңгіме қозғап кеттік. Осы 2017-ге жалпы Мейрамбек Беспаев, Музарт тобы қандай жоспарларыңыз бар? Жоспар біз Музарт тобы кішкене 15 жылдан кейін бір үзіл салайық деп жатырмыз 2-3 айға. Ол біз әдейі тойға шығып қоймайық, не болмаса жұмыс істеп қоймайық деп бір нәрсе ойлап таптық. Шашымызды алып тастау керек болды да. Өйткені шыға алмай қаласың ғой, бәрібір амал жоқ та. Енді бір-бірімізден демалайық деген әңгіме, соның ішінде сол демалыста бір шетінен жаңағы әндер жазайық студияда деп. Өйткені біз қазір бір өлең жазсақ, бірден ертесіне тарап кетіп жатыр да. Ал біз ешкімге шығармай студияда бірден бір альбом жасасақ па деген ой бар да. Жақсы әңгіме отыр, бірақ шаш алып тастау деген әлі тұр да басында. Ешқайда шықпаймыз. Өзімді 4 жыл астан кейін алмағам, мен өзіме де қызық болып тұрмын. Бірақ үйдегілердің бәрі қарсы. Кенжебек мырзаны қалай елестетуге болады? Кенжебек білмеймін. Сәкен бірақ қазір жайлап қашып жатыр ол әңгімеден. Миллион берем, 2 миллион берем деген әңгімелер болып жатыр. Көрермендер қарап айтады, керемет жоспар екен деп, шаш алу деген. Бірақ енді ертең әлеуметтік желілерге өйтіп салмаймын бәрібір. Ол кетіп қалатын сияқты. Жоқ, тығылып жүрміз. Үйден шықпаймын. Тек студияға барамыз, сабаққа барамыз. Папарацци деген. Ол флешмоб болып кетуі мүмкін ғой, ертең барлығы. Сосын Айқын бастайды, Төреғали бастайды. Жоқ, жастар бастап кетті, Мейрамбек ағамыз бастады, бұл флешмоб шығар деп. Өйткені сіздер не жасасаңыздар, жастар соны жасап отыр. Ертең Қазақстанда үлкен бір концерт деп барлығын шашы жоқ. Көрермендерді де солай болып келуі мүмкін. Жарайды, көрермендер демекші, дәл қазір Нұрлан мырза Мейрамбекке рұқсат болса, дәл қазір бізде көрермендеріміз сіз келеді дегеннен кейін біз міндетті түрде сұрақ қоюымыз керек, біз сөйлесуіміз керек, қалай өзіміздің баламызбен сөйлеспейміз деп. Еркін микрофон Айдары. Демек ол Айдар. Көрермендерді сұрақ. Ал Мейрамбек балам, қазақтың маңдайына біткен бір туар ұлымыз,
қуаныштымын. Осы жерде отырған Нұрлан, Дәулет ұлдарыма да жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Және менің енді ешқандай сұрақ қоймаймын. Ана Бозторғай әнін айтып, шырылдап, сахнада жүргеннен бері біздің көз алдымыздасың. Мына Мейрамбектің үнінде бір сары даланың күңіренген үні, қобыздың ба, қазақтың бір көкейінде жатқан үндер келіп тұрады көкейімізге. Осы әуеніңнен аума, қазақтың маңдайына біткен жұлдызы боп жарқырай бер балам. Жаңа жыл құтты болсын. Рахмет аға. Тілегіңізге рахмет. Мейрамбек мырза, мен 3 жылымның атын Музарттың құрметіне Мейрамбек, Сәкен, Мақсат деп қойған едім. Қойдым. Енді Мақсатты сіз қалай қарайсыз? Кенжебек деп өзгертейін бе? Жоқ, оны өзгертудің қажеті жоқ. Бала шағаңыз көп болсын. Құдай қаласа Кенжебек дүниеге келсін. Болмаса немереңіз келер. Соның аты Кенжебек қоярсыздар. Бір кенжеңіз келер үйге. Өйткені Мақсаттың да біз үшін үлкен орны бар. Ол Мақсатты ауыстырудың қажеті жоқ. Әркімнің өзінің жақсы жақтары бар дегендей. Сондықтан өте талантты бауырым, ол досым, әлі күнге дейін біргеміз. Сондықтан Мақсаттай болсын балаңыз. Тамаша. Мейрамбек, сізге және Музартқа мынау көптеген жылдар бойы бізге әдемілік сыйлап, жанымызды әдемілікке толтырып жүрген өнерлеріңізге көп рахмет. Өнерлеріңіз өрге жүзе берсін. Енді сізге қояр сұрағым. Сіздің кептерлеріңіз әдемі, асыл тұқымды. Сізді кептерлеріңізбен тойға шақырған кезі болды ма? Құпия болмаса гонорарыңыз қанша? Гонорар, кептерлермен бірге гонорар, солай түсіндік қой. Енді кептермен жұмыс істейтін шында да бар. Бізде биші қыздарымыз бар, аяулы қарындастарымыз көп жұмыс істейді. Мен білмейді екенмін кептермен қалай шығатын. Мен енді бұнымен айналысу керек, шыны керек. Мен енді көп уақыт болмағаннан кейін. Мен кептерлерім оған көнбейді ау қазір сахнаға шығатындай. Оны мен шақырған емес, мені кептермен. Ертең былай болмасын, ертең сендер тойға шықпайсыңдар, лысый қылып қоясың. Біздің кептер түнгі студияның кептері әзіл айтады кейде. Тойып шығады. Тамаша, біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Мәке, жауаптарыңызға көп-көп рахмет. Енді бізде осы бағдарламам позитивті болғандықтан, біз осы бос сөз деген айдарымыз бар. Біреуге хабарласып, бір кедергі сөздер ұсынамыз. Сол сөздерді пайдаланып отырып, сіз әңгімені өрбітуіңіз керек. Кімге хабарласқан деп? Сөйтіп көрек, Әлі. Ассалаумағалейкум. Қалғылай бауырым, Мейрамбек қой болды. Аға қалайсыз, амансыздар ма? Жақсы, амансың бей? Жақсы. Не қылатсыңдар? Что-то телефоның өшіп тұрсың, аламадым. Ернар, мен қазір Талғат Теменов ағаңмен кездестім. Астанадамын ғой мен. Шотландиядан келген екен, жаңа бір үлкен фильм түсіргелі жатыр. Мен Құрманғазының келесі 1-2 жылдан кейін 200 жылдығы болады. Соған сен жас кезің, сен домбыра тартыласың ба өзі? Домбыра тартылам ба? Бірақ басқа біреулер ойнайды, келтіреді ғой оны. Саған қасыңды кішкене мен сияқты қалдатып, мен где-то 40 жасын ойнаймын. Мен сені ұсынып отырмын, ана Қайрат Төреғали деді, олар көрініп жүрген балалар ғой. Мен сен кішкене сен шықсын деп отырмын. Қалай қарайсың? Болды. Сонан сен беташар ашыласың ба өзі? Ол жерде беташар деген Құрманғазының үлкен күйі бар ғой, сонан беташардың үлкен сценасы болады. Сонан кәдімгі циркулмен сызғандай ақ тұрып, саған кәдімгідей өлтіріп тұрып, не жасап береді? Сценарийлер жазып береді ол жерде. Шалбарлардың бәрін үтіктеп, как положено. Сен беташардың сценасын көрсетуің керек болады. Енді сен Құрманғазының сол жас кезін ойнайсың. Соған енді қашан енді сен әтәне табу қиын ғой. КамАЗбен, біресе КамАЗбен жүресің, біресе басқа бір самолетпен жүресің. Сен қалай табамыз енді? Қалай тапқанда осы Алматыдан аға ертең. Сен енді ана гонорарың қанша деп айтайын енді, Аяз атадан сұрағандай болмайық енді сен масқара.
Білмеймін. Оны мен де долемді қосып жүресің арасында. Жақсылап айтайық, өйткені экспоның адамдары жүр, бұл жақта ақша көп құйылып жатыр дейді ғой әйтеуір. Иә. Сіз өзі білесіз ғой өзіңіз. Жүрмей үй алып отырмын мен. Сізге ештеңе дей алмаймын. Қой, несін аласың оны? Сіз не дейсіз? Білмеймін енді, мен енді өзіңе қарайсың ғой енді. Айтпақшы не? Сен мұрт сақал шыға мейсің? Мен де жаман шыға мұрт сақал. Точно шыға ма? Иә. Өйткені маған шығады енді, мен конкретно болады ғой мен. Аз шағын қалай болады? Болмаса жабыстырар тағы бір бәле қылар. Тем более сен жас кезін ойнайсың ғой, ішлей сақал жоқ кезін ойнайсың ғой. Қазір берейші, мен қасында режиссерлар да отыр оның. Иә. Алло, добрый день. Добрый день. Добрый день. Это Ернар, да? Да, Ернар. Мы здесь снимаем исторический фильм. Вообще надо много снимать казахстанских вот таких исторических фильмов. Нұрлан Боянбаев. Ернарға қошеметтеріңіз! Не болды, мұрт өсіресің ба? Жаман мұрт. Молодец. Ағасына гонорар айтып отыр, молодец. Жақсы бала, жақсы бала. Ернар, рахмет, түнгі студиядан сәлем саған. Тағы да қошеметтеріңіз. Осы студиядан кездескенше. Әзіл. Бағдарламаны жармен қарай жалғастырайық. Біраз отырдық, әңгімелестік. Қоңырау шалып, біразын терлеттік деген мекші. Енді ортаға шығып кішкене әңгімелесейік, көңіл көтерек ойнайық, сосын бағдарламамыз. Сізді ортаға шығып. 31 желтоқсан. Ең жарық жұлдыздар сізбен бірге. Ең таңдаулы әндер. Тек қана сіздер үшін шырқалатын ерекше әсерге толы жаңа жыл кеші. Сәлем 2017. Осы аптада тұшымды әзілімен ауылда артқы аяғы жоқ ақсақ ешек көрсең қысая кетті өстеді. Көрерменнің көз айыбына айналған қазақтың тұңғыш шоу әзіл ошағы біраз жылғы үзілістен кейін ұлттық арна эфирінде. Моторым тырылдап тұрады сағылар. Моторың құрсын. Көңіл ашар жобасында бауыржан шоу әзіл сқақ театры. Бұл әзіл мен күлкінің алаңы. Бұл менің болашақ жарым, Дональд. Айттым, аралдағы сыпытуға түсіре салайық деп айттым мен саған. Кем алайда? Мынау дешеші. Көңілді тапқырлар алаңы. Біз Мадина екеумізге медлақ қой. Досым мен Несібеліге майлы қожаның термесін қоя сал. Осы аптада. Жаңа жыл Лейс пен дәмдірек. Чал, сен аш болсаң епсізсің, сникерші. Сүтті шоколад жылатылған, қуырылған жер жаңғақ, карамель мен нуга. Жақсы болдың ба? Жақсы ашыққан сен емессің. Шешелме, сникерші. Сәлем Қазақстан. Липтон керемет қою түйіршіктелген қара шай ұсынады. Арнайы сен үшін жаңа Липтон Кения. Тек Қазақстан үшін. Жүктелімі 6 килограмм хайыр кіржоғыш машинасын небәрі 62.990 теңгеге сатып алды. Бонустық картаға 5000 ал. Сулпак артық шығымсыз.
Жаңа жылдық сыйлықтар мындап жүрсің бе? Nesquik саған ұнайтын көптеген тәттілер мен көңілді басқатырғыш ойыншықтар дайындап қойды. Мереке жақындап қалды. Nesquik сыйлықтарын алуға асығыңыздар. Nestle сапасы. Нағыз ірімшік тек жаңа сауылған табиғи сүттен жасалады. Ал ондай сүттің дәмін сіз Комо ірімшігінің әр тілімінен сезесіз. Иә, бұл нағыз Комо ірімшігі. Қазір біз Мейрамбек ағамызбен ойын ойнаймыз. Ол ойын жай ғана ойын емес, қазір көруіңіз бар шығар, естуіңіз бар шығар. Инстаграмда кез келген нәрсені челлендж деп жалғап, артынан флешмоб сияқты ойнатып жатыр. Кез келген нәрсе лақтырып жүрсе, ілініп қалу керек, орнына тұрып қалу керек. Өзіңіз ойнадыңыз ғой бір челленджде, байқасам бір су құйып па, бір нәрсе болды. Ой, талай-талай бірдеңелерге қатысып барасың. Иә, бұл сондай тағы бір қазір әлемде солай шарлап жүрген челлендждердің бірі. Жай ғана ептілік керек және сәттілік жолдас болса, бұл ойында сіз жеңімпаз бола аласыз. Жай ғана бұлай есеппен судың аударылуы тура келіп түссе, орнына жайғасып қалу керек. Қанша кім жайғастырады, сосын жаңа өзіңіз айттыңыз, қыста футболға көңіл бөлеміз деп жатырмыз деп. Алыстан осыны дәлдеп, бұл жерде элементтері боулингтің де және теннис, доп бәрі де бар. Соны құлату керек. 3 баклажкадан бердім. Соның барлығын жайғастырып, одан кейін жаңағы құлату жағын қамдана беретін боламыз. Бірінші басайық кеттік. 1, 2, 3, кеттік! Мына челленджде сізде уақыт жағынан үлгере алмай қалғандықтан жеңімпаз емессіз. Екінші турға біз аяқ бастық. Есеп 30-да 20 болды ғой. 30-да 20 болды. Түспеу керек қой, жерге түсірмей. Асық. Sen көрін. Сен күш. Мен бірақ көрімен бар екен. Қақтақ көзді? Қақтақ көзді. Тиді. Қазір Нұрлан мырза мен Мейрамбек мырзаның айтуы бойынша бұл супер финал дейді. Жай ғана челленджді баклажканы кім әдемі жайғастырады, сол жеңімпаз кім жайғастырамай қалады, сол бағдарламаны жүргізуші ретінде аяқтау керек. Келсін ғой, солай ғой шарт, сонымен бастаймыз. Студия бағдарламасының қонағы Мейрамбек Бекбаев! Қошеметтеріңіз! Бәке, 6 уақытыңыз бөліп келгеніңізге көп рахмет, келе жатқан жаңа жолыңызбен. Құрмет көрмедір, абы сіздермен қоштасамыз, ұлттық арнамен бірге болыңыздар.
неше көлік сатылды. Теңге бағамындағы өзгерістер. Бізбен бірге болыңыздар. Таң шолпан. Ертең Қазақстан ұлттық арнасында бұрын соңды болмаған ғажайып кеш. Озық аудиовизуалды технология, жоғары сападағы дыбыс, ең әсерлі сахналық қойылым. Тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай 20:45-те үздіктер анықталатын ең басты жоба. Жыл таңбалы ұлттық музыкалық телевизиялық жүлде. Мұндай ғаламат шоуды 1000 рет естігеннен бір көрген артық. Бір кезде бір ән айтқың келеді, бірақ домбыра тарта алмайсың, не істейсің? Сөз қазақта сондай ғой, домбыра болса үйде ақын жоқ, ақын келсе домбыра таппай қаласың жаңа. Әзірдің жаңа бағдарламасы. Балам, дүниедегі ең әдемі адам кім десем, ол менің анам дейді. Ой, балам дедім, сен ойланасың ау шамал дедім. Жаңа лебі. Танымай қалып жатырық сізді. Әлі танымайсың оны. Ол күлкінің ең жоғарғы деңгейі. Порториканта перепо, Питер перепо, ойлағаза, Бейл, Роналдо, гол! Әзіл әлем. Осы аптада 29 қаңтар мен 8 ақпан аралығында қысқы спорттың 12 түрінен 55-тен аса мемлекеттен 2000-нан аса спортшы бақ сынайтын студенттер арасындағы бүкіл әлемдік қысқы универсиада ойындары. Алматы шаһарынан тікелей трансляция. Әлем үздіктерінің арасындағы тартас. Ресми ақпараттық серіктес Қазақстан телерадио корпорациясы. Енді, Мәке, тағы бір осы 2016 жыл қорытындылайтын болса, әрине бұл Mozart Life үлкен дәстүрдің жалғасы деп жобасы. Сол туралы әңгімемізді қозғасақ және қорытындыласақ. Жақында ғана мына ізбасарларыңыз анықталды, мінеке қошеметтеріңіз. Осы жоба туралы, Мәке. Бұл жоба, мен ойлаймын, дер кезінде болған жоба деп біздің тобымыздың ізбасарларын анықтау. Бұл туралы көптеген қауесеттер де кетті, тарайды екен, орындарына келеді екен деген сияқты. Бірақ мәселе ондай басымызда жоқ, ондай ой. Бірақ дегенмен біз өзімізге талантты бауырларды жинағымыз келді қасымызға. Өзімізде кезінде 25 жасымызда құралғанбыз ғой. Сондай бір 18 мен 25 жастағы аралықтағы балаларды, талантты балаларды іздеп түкпір-түкпірден көмегіміз болсын деп қанша жастар қатысты? Біз бүкіл Қазақстаннан алдық, 12 мыңдай адам қатысты. Біз енді осыдан ақ белгілі шығар, қазақтың әнші халық екен, талантты халық екен. Сол үшін 60 іріктеліп, 60-тан жеңіп шыққан осы 4-еу. Енді болашақта осы 4-еуінен үлкен үміт күтеміз. Тамаша. Жігіттерге сәттілік тілеймін. Жалпы енді бұл халықтың сұрағы десек болады. Енді жалпы Mozart Life жобасы басталардың алдында бір әңгіме шықты деп айтсақ болады. Енді оны ауылда біздің бір таныс әжеміз жылап жүр. Mozart кететін болып, мен ана балаларды қабылдамаймын дейді. Иә, Mozart кетеді екен деп орнына. Енді Құдай сақтасын, бізге Досым Қасандағы Мұрат ағаларымыз батасын берген бізге. Біз сияқты 40 жылдан асып жұмыс істеңдер, біз сияқты топ болыңдар деп. Сондықтан енді біз тараймыз деген ойда жоқ, қайта осы жас жігіттермен әлі жарысамыз ба деген ой бар біздер. Тамаша, қошеметтеріңіз. Бізде бір кішігірім отырма ойын дайындаған болатынбыз, ол тек қана тест сұрақтар. Өткенді еске аламыз. Өткенді еске алсақ, өте қызық нәрселер көп. Қошеметпен қарсаңыздар, Mozart тобының солисті, ерекше дарын иесі, қазақтың бір туар ұлы Мейрамбек Бесбаев!
енді біз бағана айтып жатырмыз, осы студияда біз үш қонақты ұзақ күттік. Бұл әрине елбасыны, Мейрамбек Бесбаев және Геннадий Головкинді. Алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге көп рахмет. Мәкенді осы әңгімемізді түнгі студияда біз жалпы актуалды тақырыптан бастаймыз. Осы 2016 жылы қорытындыласақ, Мәке. Мынау енді түнгі студияны осы 2016 жылдағы соңғы бағдарламаның бірі. Жалпы 2016 жыл Музарт тобына бір жақсы бір мерекелі жыл деп айтуға болады. Сәтті жыл, Музарт тобының 15 жылда қошеметтеріңіз. Әңгімемізді содан бастасақ. Мерейтойларыңыз қалай өтуде? Соңғы күндер қалды. Шында бізге білінбеді негізі. Зымырап атқан уақыт кеше ғана топ болып құрылған сияқты еді. Қарасақ 15 жыл зу өтіп өте шықты. 15 жылда талай-талай қызықты күндер, әдемі концерттер, гастрольдік сапарлар өтті. Құдайға шүкір, халықтың ықыласы әлі күнге дейін бізге деген махаббат өшкен жоқ деп ойлаймын. Соның арқасында қалаларымыздың, осы Қазақстанның ең ірі қалаларында атап өттік, Астанада, одан кейін Алматыда. Енді бұл бізге үлкен шабыт берді. Сондықтан ары қарай әлі талай-талай сіздердің алдарыңызда кештеріміз өтетін шығар. 20 жылдық, 30 жылдық, 40 жылдық бүйір батсын. Жалпы енді тағы бір жақсы өзіндік бір мейрам, үлкен Мейрамбек Бесбаев 40-қа толды. Шын жүректен құттықтаймыз. Юбилей дейміз ғой. Енді біз Мейрамбекке осы түнгі студия бағдарламамыз бір дәстүр бойынша не сыйлаймыз, біраз ойландық, көп ойландық. Мәкеңнің өзі бір жақсы хобби бар. Сол хоббиге сәйкес біздің сыйлығымыз қабыл ал. Мінекей. Біз енді көп рахмет. Бұлаған енді араудасын енді мен ажыратамайын, енді өзім білеміз ғой, павлион ғой. Шын жүректен құттықтаймын. Сізге қуаныңыз құтты болсын. Түнгі студиядан қабыл алыңыз. Мына қанатын бір жеріне шатасып кетпесін деп түнгі студия деп жазып қоямын ғой мына. Менікінің көбісі ақ қой, содан кейін сол үшін. Или Нұрлан деп жазып қойсам. Біз оны білу керек, ұл ма қыз ба қалай біледі оны өзі? Біліп берейін оны? Иә. Жоқ, мысалы, ұл болса Нұрлан деп, қыз болса Дәулет деп. Көзіне қарап білесіз ба? Мынау енді балапандықтан ең шыққан кептер екен, бірақ еркек мынау. Нұрлан деп қоятын болды. Ертең Таңшолпаннан көретіндеріңіз. жаңа жылдық отшашулардың маусымы келді. Оларды қауіпсіз қолданудың шаралары, автоәлемінің жаңалықтары. Елімізде бір жасарық балайық деген ниетпен Нұрлан мырза барлығымыз осындай бір тест сұрақтарын дайындадық. Бірінші сұрақ. Музарт тобының «Мен сені сүйемін» клипінде Кенжебектің қолында не болды? А. Микрофон. Қол шатыр. Б. Қолғап. В. Шаң сорғыш. Пелесос. Оның қолында жаңа қол шатыр болды ғой. Қол шатыр. Көрейік онда. Айға шолпан жаққандай, мен сені сүйем. Тамаша. Яғни қолғап емес. Келесі сұрақ Музарттың не деген көркем едің клипінде гүлді ең соңғы ол қандай қызға бердіңіз дейді. Жол серік ару, бір түрлі қызға, оқушы қызға, Кенжебекке. Ең соңында мен ойлаймын, ана кішкентай бір қыз болды ғой. Онда оқушы қыз, дұрыс жауап. Тамаша, жауапты берейік. Дұрыс жауап. Музарт тобының «Анаға сәлем» клипінде, яғни бейнебаянда «Анашым» деп аталатын, солай жазылған екен. Шарбақтың түсі қандай болды? Шарбақтың түсі... А. Көк. Жауаптарымыз бар. Ә. Шоколадный. Б. Бағдаршам түстес. В. Анандай болды ғой, күшті түстегі шарбақ, яғни сары дейді. Жоқ, көк болды.
Өйткені менің анам ұстап тұрды ғой деймін, сол шарбаққа сүйеніп тұрған. Дұрыс жауап Қателеспесем. Дұрыс жауапты Ал көрейік. дұрыс жауапты көрейік. Сәлемің жоғаға. Енді тағы да сұрақтарды қиындатайық. Ғашық жүрек фильмде саундтрек болған кінәлама клипінде Мөлдір Әуелбекованың қай көзі көгерді дейді. Оң көзі, сол көзі, екі көзі ортасы дейді. Егерде оңқай адам болса, мына жақтан ұрса сол жақ болады, Ал көрейік. Өмір мені сұрақтардан құралған. Оңқай адамнан таяқ жетті. Енді қиын сұрақ бар шығар, барлық сұраққа жауап беріп отыр. Бар, Мейрамбек ағамыз әзірге 100% барлығын дұрыс тауып жатыр. Енді клиптен емес, сіз түскен кинодан сұрақ қояйық. Сәл қиындау енді. Қоштасым келмейді фильмінде Нұрсейіт директордан рұқсат алып келген соң классқа кіріп нешінші партаға және қандай түсті көйлек киген қыздың жанына кеп отырдыңыз? А. Үшінші парта шахмат түсті көйлек. Бірінші парта Барселонаның формасындағы қыздың көйлегі. Б. Екінші парта қызыл түсті көйлек. В. Төртінші парта көк түсті көйлек. Үшінші, бірінші, екінші, төртінші парта. Екінші шығар деп ойлаймын. Екінші партаға? Екінші парта қызыл түсті көйлек, Қызыл түсті көйлектің қасалған шығар. Екінші парта қызыл түсті көйлек. Мен енді дұрыс жауап білмеймін, ол кинода болмады. Қатесар осы. Көрейік. Кіруге бола ма? Директорға кірдің бі? Кірдім. Рұқсат етті ме? Иә. Ендеше отыр. Ендігәрі сабақтан кешігуші болма. Жарайды, кешікпеймін. Сабақты жалғастырайық. Жамбыл халықтың жыр дастандарын, ән мен өлең аңыздарын жастайынан жадында жаттап өткен. Қошемін! Негізі менде память нашар да, бірақ мына жерде қалай енді. Тамаша қошеметтеріңіз, Мәке, рахмет, әзіл ғой. Жалпы енді, Мәке, кино туралы әңгіме қозғап кетсек, жалпы болашақта енді жоспар. Осы алдағы уақытта бір киноға түсем деген. Әр кезде түстіңіз, бала кез. Мен киноға құмартып жүрген жоқпын, шынымды айтсам, бірақ енді шақырып жатсаң сценарийларды көруге болады. Бірақ мен қазір ауырып жүргеніне біраз жылдар болды, спектакль, мюзикл, сондай спектакль жасағым деп жүр. Сәттілік дейміз. Жалпы енді біз енді жоспар туралы әңгіме қозғап кеттік. Осы 2017-ге жалпы Мейрамбек Беспаев, Музарт тобы қандай жоспарларыңыз бар? Жоспар біз Музарт тобы кішкене 15 жылдан кейін бір үзіл салайық деп жатырмыз 2-3 айға. Ол біз әдейі тойға шығып қоймайық, не болмаса жұмыс істеп қоймайық деп бір нәрсе ойлап таптық. Шашымызды алып тастау керек болды да. Өйткені шыға алмай қаласың ғой, бәрібір амал жоқ та. Енді бір-бірімізден демалайық деген әңгіме, соның ішінде сол демалыста бір шетінен жаңағы әндер жазайық студияда деп. Өйткені біз қазір бір өлең жазсақ, бірден ертесіне тарап кетіп жатыр да. Ал біз ешкімге шығармай студияда бірден бір альбом жасасақ па деген ой бар да. Жақсы әңгіме отыр, бірақ шаш алып тастау деген әлі тұр да басында. Ешқайда шықпаймыз. Лысыйды көре алмай тұрмын да. Өзімді 4 жыл астан кейін алмағам, мен өзіме де қызық болып тұрмын. Бірақ үйдегілердің бәрі қарсы. Кенжебек мырзаны қалай елестетуге болады? Кенжебек білмеймін. Сәкен бірақ қазір жайлап қашып жатыр олай. Миллион берем, 2 миллион берем деген әңгімелер болып жатыр. Көрермендер қарап айтып тұрсын, керемет жоспар екен деп, шаш алу деген. Бірақ енді ертең әлеуметтік желілерге өйтіп салмаймын бәрібір. Ол кетіп қалатын сияқты. Жоқ, тығылып жүрміз. Үйден шықпаймын. Тек студияға барамыз, сабаққа барамыз. Папарацци деген. Ол флешмоб болып кетуі мүмкін ғой ертең барлығы. Сосын Айқын бастайды, Төреғали бастайды. Жоқ, жастар бастап кетті, Мейрамбек ағамыз бастады, бұл флешмоб шығар деп. Өйткені сіздер не жасасаңыздар, жастар соны жасап отыр. Ертең Қазақстанда үлкен бір концерт деп барлығын шашып жүр. Көрермендерді де солай болып келуі мүмкін. Жарайды, көрермендер демекші, дәл қазір Нұрлан мырза Мейрамбекке рұқсат болса, дәл қазір бізде көрермендеріміз сіз келеді дегеннен кейін біз міндетті түрде сұрақ қоюымыз керек, біз сөйлесуіміз керек, қалай өзіміздің баламызбен сөйлеспейміз деп. Еркін микрофон Айдары. Демек ол Айдар. Көрермендерді сұрақ. Ал Мейрамбек балам, қазақтың маңдайына біткен біртуар ұлымыз,
қуаныштымын. Осы жерде отырған Нұрлан, Дәулет ұлдарыма да жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Және менің енді ешқандай сұрақ қоймаймын. Ана Бозторғай әнін айтып, шырылдап, сахнада жүргеннен бері біздің көз алдымыздасың. Мына Мейрамбектің үнінде бір сары даланың күңіренген үні, қобыздың ба, қазақтың бір көкейінде жатқан үндер келіп тұрады көкейімізге. Осы әуеніңнен аума, қазақтың маңдайына біткен жұлдызы боп жарқырай бер балам. Жаңа жыл құтты болсын. Рахмет аға. Тілегіңізге рахмет. Мейрамбек мырза, мен 3 жылымның атын Музарттың құрметіне Мейрамбек, Сәкен, Мақсат деп қойған едім. Қойдым. Енді Мақсатты сіз қалай қарайсыз? Кенжебек деп өзгертейін бе? Жоқ, оны өзгертудің қажеті жоқ. Бала шағаңыз көп болсын. Құдай қаласа Кенжебек дүниеге келсін. Болмаса немереңіз келер. Соның аты Кенжебек қоярсыздар. Бір кенжеңіз келер үйге. Өйткені Мақсаттың да біз үшін үлкен орны бар. Ол Мақсатты ауыстырудың қажеті жоқ. Әркімнің өзінің жақсы жақтары бар дегендей. Сондықтан өте талантты бауырым, ол досым, әлі күнге дейін біргеміз. Сондықтан Мақсаттай болсын балаңыз. Тамаша. Мейрамбек, сізге және Музартқа мынау көптеген жылдар бойы бізге әдемілік сыйлап, жанымызды әдемілікке толтырып жүрген өнерлеріңізге көп рахмет. Өнерлеріңіз өрге жүзе берсін. Енді сізге қояр сұрағым. Сіздің кептерлеріңіз әдемі, асыл тұқымды. Сізді кептерлеріңізбен тойға шақырған кезі болды ма? Құпия болмаса гонорарыңыз қанша? Гонорар, кептерлермен бірге гонорар, солай түсіндік қой. Енді кептермен жұмыс істейтін шында да бар. Бізде биші қыздарымыз бар, аяулы қарындастарымыз көп жұмыс істейді. Мен білмейді екенмін кептермен қалай шығатын. Мен енді бұнымен айналысу керек, шыны керек. Мен енді көп уақыт болмағаннан кейін мен кептерлерім оған көнбейді ау қазір сахнаға шығатындай. Оны мен шақырған емес, мені кептермен. Ертең былай болмасын, ертең сендер тойға шықпайсыңдар, былай сығып қоясың. Біздің кептер түнгі студияның кептері әзіл айтады кейде. Тойып шығару. Тамаша, біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Мәке, жауаптарыңызға көп-көп рахмет. Енді бізде осы бағдарламам позитивті болғандықтан біз осы бос сөз деген айдарымыз бар. Біреуге хабарласып, бір кедергі сөздер ұсынамыз. Сол сөздерді пайдаланып отырып, сіз әңгімені өрбітуіңіз керек. Кімге хабарласқан деп? Сөйтіп көрек, Әлі. Ассалаумағалейкум. Қалғылай бауырым, Мейрамбек қой бұл. Аға қалайсыз, амансыздар ма? Жақсы, амансың бей? Жақсы. Не қылатсыңдар? Что-то телефоның өшіп тұрсың, аламадым. Ернар, мен қазір Талғат Теменов ағаңмен кездестім. Астанадамын ғой мен. Шотландиядан келген екен, жаңа бір үлкен фильм түсіргелі жатыр. Мен Құрманғазының келесі 1-2 жылдан кейін 200 жылдығы болады. Соған сен жас кезің, сен домбыра тартыласың ба өзі? Домбыра тартылам ба? Бірақ басқа біреулер ойнайды, келтіреді ғой оны. Саған қасыңды кішкене мен сияқты қалдатып, мен где-то 40 жасын ойнаймын. Мен сені ұсынып отырмын, ана Қайрат Төреғали деден, олар көрініп жүрген балалар ғой. Мен сен кішкене сен шықсын деп отырмын. Қалай қарайсың? Болды. Сонан сен беташар ашыласың ба өзі? Ол жерде беташар деген Құрманғазының үлкен күйі бар ғой, сонан беташардың үлкен сценасы болады. Сонан кәдімгі циркулмен сызғандай ақ тұрып, саған кәдімгідей өлтіріп тұрып, не жасап береді? Сценарийлер жазып береді ол жерде. Шалбарлардың бәрін үтіктеп, как положено. Сен беташардың сценасын көрсетуің керек болады. Енді сен Құрманғазының сол жас кезін ойнайсың. Соған енді қашан енді сен табу қиын ғой. КамАЗбен, біресе КамАЗбен жүресің, біресе басқа бір самолетпен жүресің. Сен қалай табамыз енді? Қалай тапқанда осы Алматыдан аға ертең. Сен енді ана гонорарың қанша деп айтайын енді, Аяз атадан сұрағандай болмайық енді сен масқара.
Білмеймін. Оны мен де долемді қосып жібересің арасында. Жақсылап айтайық, өйткені экспоның адамдары жүр, бұл жақта ақша көп құйылып жатыр дейді ғой әйтеуір. Иә. Сіз өзі білесіз ғой өзіңіз.